Сәлеметсіздерме? Сіздермен бірге кейіпкер Айдары және бүгінгі кейіпкеріміз Әл-Фараби атындағы мектеп алды даярлық сыныбының тәрбиешісі Лакияева Мадина Илясовна. Сәлеметсің. Сәлеметсіздер. Мадина, өзің туралы біздің көрермендерге айтып берші. Сәлеметсіздерме? Менің аты-жөнім Лакияева Мадина Илясовна болады. Жасым 27-де, ұлтым балғар. Қазіргі таңда Әл-Фараби атындағы орта мектебінде мектеп алды даярлық сыныбының тәрбиешісімін. Тұрмыстамын, 2 ұл тәрбиелеп отырмын. Сіздің өмірлік ұстанымыңыз қандай? Менің өмірлік ұстанымым әр балаға жүрек жылуын беру. Мадина, сіз қазақ тілін қалай үйрендіңіз? Мен қазақ тілін мектепте оқып жүргенде сыныбымда бір қазақ бала болатын. Сол кезде ол бала орысша сөйлегенді білмейтін. Сол баламен мен көбінесе араласып қазақша сөйлеп кеттім. Мадина, бос уақытыңыз болса немен айналысасыз? Мен бос уақытымда көбінесе балалармен уақыт өткіземін, кітап оқимын және де келесі сабаққа дайындаламын. Бүгінгі жас ұрпаққа қандай кеңес берер едіңіз? Бүгінгі жас ұрпаққа айтар кеңесім армандай біліңдер, білім алудан жалықпаңдар және де ең бастысы үлкенге құрмет, кішіге қамқор болыңдар және де ең бастысы қазақ тілін үйреніңдер. Біздің айдамызға уақыт бөліп келген үшін көп